Ақш Давлет Департаменті дамыз. Лобисы бу Давлет Департаментіне байрақлар осылге антынымсыз мехмоллар ва журналистлар икінші қаватта шу балконге оқшаген жойды ішілейді. Мезанин дейшады бу жойны. Ва турли телерадио компанияларының каналларының журналистлары навбат тұрып, керек болса бір-бір білен жой талашып, бақсылашып, мана шу ерді ішілешады. Очығы бұ ерді қар күн ішілейдіген мұқпырларге хавасып келмайды, жүдем интенсив іш бұ ерді. Лекен ішіміз шу біз нейді, оғырымын? Ва бүгін біз Давлет Котыбы Пампеоның сөзілікшісі, Давлет Департаменті Матбуат Котыбы ва Трамп мамуриаты ташқы сиясатыны қар күні дүниеге шүндірадыған Морган Ортегес білан сұхбатлаштик. Морган Ортегес яғында Пампео білан Маркези Осиоге сафар қылды, Қазақстан ба Өзбекстанды болды ба өзге қос тасыротлар білан қайтген. Қола версі, Трамп мамуриаты бүгін Маркези Осиоге қандей ондаш мақты кәтті манзары, қандей нымы қоқылайды ойырды, қандей манфаатларге еге, ва нымы қылмақчы енді. Мана шу борады гәпләштік, әлбәтті томоша қылайын біласыз, біз яқында сізге Ақш қазірге келіп Маркези Осиоге нисбатан стратегиясыны өзгертіргенін сәл, яңгелегенін хабар қылдик. Бу борады ха Морган Ортегес білан гәпләштік, тез орады эфирді бұ интервью. Вашингтондан, Давлет департаментіден, мен Навбахор Имамова. Аман болейін.